Қайырлы таң, менің сүйікті көрермендерім. Ал сіздер білесіздер ме? Австрияда, Еуропада, Америкада таңғы жаттығу мен сымбатты өмірді олар әдетке айналдырған. Сол сияқты бізде бүгін Сергек жыр бағдарламасын сіздердің алдарыңызда таңғы шоуымызды әдетке айналдырып, күнделікті спортпен айналысатын боламыз. Ал бүгін сіздердің жеке жаттықтырушыларыңыз әдеттегідей мен Диана Ахметова. Ал енді біз жаттығуымызды бастамас бұрын, әдеттегідей біздің жұлдызды қонақ қазақ эстрадасының әншісі Талғат Жорабаев. Қалыңыз қалай, Талғат? Қайырлы таң, Диана. Қош келдіңіз біздің Сергек жыр бағдарламасына. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте тамаша. Мен әрқашанда сергек жүретін адаммын, сондықтан да көңіл күйім 100%. Дайынсыз ғой? Дайынмын. Онда бастаймыз. Талғат, сіз жайлы былай айтып жатады, енді артық салмақпен жиі күреседі дейді. Сонымен қалай келісесіз бе? Әлде сіздің ешқандай уайым қайғыңыз жоқ, өмір сүре бересіз бе, спортпен айналыспай? Негізінде спортты өзім жанын сүйіп, сүйетін адаммын, өйткен бала кезімнен киноларды көріп, вандамның киноларын көріп, соқсап жаңағы столдарға отырып деген сияқты күнделік тазанды тұрып, жүгіріп, груша ұрып, солай өскен баламын. Бірақ та менде былай көп тамақ жеп қоям, семіріп кетем деген уайым қайғы жоқ. Өзім қалаған тамағым жейм, көбісі жаңа семіріп кетсін деп атады. Көп несе менің толатын жерім, бетім ғана толады, басқа жерім. Ол неден деп ойлайсыз? Беш барма, қазық арта, күнделікті сүйікті жарыңыздың дайындайтын тамағын енді көріп жатамыз бәріміз Инстаграм аясында. Мүмкін. Сондықтан болар, иә? Енді үйленбей бойдақ кезде арықтау едім, үйленгеннен кейін әйелің жайлы болса семіресін дейді ғой. Әрине, әйеліңіз жағып жатыр, машалла. Соған да рахмет енді. Талғат, енді сергек жүру үшін біздің бағдарламаға келіп отырсыз. Енді күнделікті мен көрсетемін ғой, мен де қазір көрсете бастаймын, бірақ та енді өзіңіздің жаңағы фирменный деп айтып атамыз ғой, жаттығуыңызды көрсетсеңіз біздің көрермендерге. Енді фирменный болатындай ол бір ешбір жаңағы өзгешелік жоқ. Күнделікті таңертең тұрғаннан кейін жаңағы бірінші денемізді қыздырып аламыз, жүгіреміз. Қанша уақыт қазір біздің көрермендердің бәріне сол қызық болады? 10-15 минут жүгіресіз. Жүгіреміз. Тұрып, орында тұрып, иә? Бір орында тұрып жүгіреміз. 10-15 минут. Одан кейін скакалка болса үйде. Скакалка секіреміз. Тамаша, скакалканы қанша уақытта секіресіз? 3 минут, 5 минут, 10 минут. Жоқ, ары кетсе бір 7-8 минутта секіресіз. 7-8 минут скакалка секіресіз. Өйткені жаңа скакалка секірген кезде бүкіл денеңдегі бұлшықеттер қимылдап, керек емес майлардың бәрі жаңағыдай ериді деген сияқты. Жаңа денеміз сызғаннан кейін аяқтың бұлшықеттерін соза бастаймыз жаңағы. Бұл бел, аяқ барлығы созылады, иә? Мойын. Тамаша. Жаңа қолменен де істесек болады. Бұлшықеттеріміз толық созылып болғаннан кейін жаңа отырып. Ал енді сізге тағы бір сұрақ қойын. Сіз шпагатқа отыра аласыз ба? Сол қызық маған. Бала кезімде жаңа Вандамның киносын көп көріп, Вандам секілді екі столға отыратын. Бірақ ол шпагатым қазір былай сіңірімді жыртып алдым бір күн. Аяғымды қатты көтерем деп, жаңа бойы студент кезімде группамда бойы 1.92 бала бар тұғын. Соның жаңағы басынан асырам деп аяғымды. Сол мақтан тұрдыңыз ғой. Сол кезде, иә. Қызбай тұрған кезде тебемден өзі немемді өсіріп алған. Ой, жаңа созып алған. Көрермендерге айта кетейін, өздеріңіз байқап отырғандай, біздің басқа жұлдыздарға қарағанда, Талғаттың жасаған жаттығулары маған өте қатты жағып жатыр. Енді бұл қазір былай жай-жай формальность көрсетіп отырық қой, бірақ үйде кезде жаңағы осы жаттығулар кейіннен жаңағы отырып алып созамыз, растяжка деп аталады, иә. Таңғы жаттығу ең керегі осы бізде сіңірлердің барлығын созып алу ғой. Бұны енді біздің көрермендерге тағы айта кетейік. Қанша уақыт істейміз? Бұны енді өз бір аяғымыз дуылдап, бір дуылап, қан жүгіріп, бір бастайды. Сол уақытқа дейін, соны сезгенде. Бір 5-7 минут болу мүмкін. Аяғымызды жаңағы паровойға, болмаса жаңағы үйдегі креслоға тіреп жатып алып, пресс жасаймыз. Іштің бұлшықеттерін қатайтасыз, иә? Иә, иә. Іштің бұлшықеттерін осылай жатып аламыз, аяғымызды көтереміз, басымыз ұстап, жаңағы күнделікті осы престі шамамыз келгенше. Шамамыз келгенше? Иә. Бірақ негізінен енді престі? Бір кезде талып қалып, шаршап қалып жатсақ, отырып біраз дем алып, қайтадан жалғастырып. Қайтадан жалғастырып. Бұл енді подходпен былай алғанда, әр подходта бір
елу рет жасап келіп демалып, тағы да елу рет жасап демалып, тағы да елу рет жасап демалып. Іштің бұлшықетін шығарудың қырсыры ең қиын осы, іштің бұлшықетін шығару дейді ғой. Сондықтан да бұнды күннен күнге көбейтіп жатады елдер. Иә, иә. Бұлар жаңағы үй жағдайында жасалатын жаттығулар. Одан кейін жаңағы сол прессіміз қатай үшін осылай да тұруға болады, аяғымызды көтеріп. Аяғымыз жоғары көтеріп ұстап тұрамыз, иә. Иә. Сол 1 минут болу мүмкін. Сағатқа қарап аламыз, 1 минут тұрамыз. Кейін бір минуттан кейін түсіреміз. Түсіресіздер. Мен сізге бір сұрақ қояйын. Талғат деген сөздің енді түбірі тал деген сөзден шыққан ғой. Тал. Яғни тал деген ол майысқақ болады. Тал шыбықтай майысқан қыздар деп айтып жатады ғой. Сондықтан мен сізге бір жаттығуды көрсетейін деп жатырмын. Бұл менің фирменный жаттығуым деп айтсам болады. Маяқты осы алдыға дейін жеткізу. Ол йоганың жаттығулары ғой, мен оны істей алмаймын. Йога ғана емес, бұл шпагатқа отырудың қыр-сыры деп аталады. Да? Сіз шпагатқа отырып білген адамсыз ғой? Енді былай қарай аяғым келмейді екен. Болмайды, яны жасаймын менен. Қинамай қойыңызшы сізді. Енді тал деген енді майысқақ болады, бірақ енді мен майысқақ емеспін ғой, қыздар майыса берсін. Мен жігітпін ғой. Негізі талғат деген мағына өте басқа мағынаны білдіреді негізі. Талғат деген көрікті, сымбатты, әдемі, сұлу деген мағынаны білдіреді. Қашыркен, біздің жұлдыздар өздері қалай жақсы көреді. Өз өзін мақтамағанда кім мақтайды сені десең? Әрине, дұрыс айтасыз. Енді сіз мақтарлыққа тұрарлықтай жігітсіз ғой. Сондықтан да біздің көрермендердің барлығы оны біліп отыр, иә? Онда біз өзіміздің бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін біз жаттығымызды кішкене қиындатып, мынандай ауыр гантельдарымызды қолымызға алып, яғни аяқтың бұлшық еттеріне, қолдың бұлшық еттеріне жаттығу жасайтын боламыз. Ең бірінші жаттығуымыз біздің қолмен айналысамыз. Қолдың бицепсі және трицепсі деп жатады ғой біздің бұлшық еттеріміз, сол бұлшық еттерді қатайту. Яғни бұл жаттығуды әрине барлығы біледі, оңай болып көрінеді, бірақ та күнделікті жасасаңыз, сіздерде әдемі дене бітімі болады. Қолды жоғары көтеріп, төмен түсіреміз. Жоғары көтеріп, төмен түсіреміз. Сосын бұған біз жаңағы отыруды қосамыз. Приседание дейді, яғни. Бір кестеміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Сосын бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяғыңызды алшақ қойыңыз бір-біріңізден. Бір-бірінен тағыра алшақ қойсаңыз, бұл шығеттеріңізге жақсы салмақ түседі. Бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаңа айтып кеткендей, осы жаттығуды күнделікті үш қайтарынан 10 рет істеп тұрсаңыздар, әдемі, сұлу, сымбатты дене болады сіздерде. Мен өзім Ардақ ағамыздың, Ардақ Назаров ағамыздың залына көп барып тұрам. Ол жерлерде біздерге осы гантельдерді ұстатып қойып, жаңа күнделікті жаттығуымыз, қолдарды сермей беру алдыға қарай. Бірінші алдыға қарай сермейміз. Денемді қозғала ма, қозғалмай ма, тек қана қол ма? Қол. Қол менен. Осыны өз бір жаңа 3 минут істейміз. 3 минут? 3 минут. Қол шаршайды екен. Иә. Бетті шаршайды ғой деймін. Мынандай мен сияқты топ-томпақ беттерім болса, беттерім жақсы арықтап кетеді. Одан кейін 3 минут біткеннен кейін қолдарымызды осылай сілкейміз. Одан кейін тамаша. Сәл бір 30 секунд демалып алған екен астынан. А бұл қай? Менің қазір арқамдағы бұлшық еттер жұмыс істеп жатыр. Арқа, иық, кеуде бұлшық еттері. Тамаша жаттығу. Қарап тұрсам оп-оңай. Бұл жаттығулар ертең күні өзіңе керек болады. Тойдан кеш қайтқанда, болмаса жаңа банктен бір ауқымды ақша алып шыққан кезде, тонайтын адамдар болса, сол кезде өзіңе тұра алатындай жағдайда. Маған жақындауға қорқыңдар. Солай айтам ғой, а? Өзіңе тұра алатын жағдайда болу керексің. Енді біздерге енді әнші болған екен, көбісі жаңа ғой, микрофон ғана ұстай аласыңдар деген сияқты пиғылдармен. Сол адамдардың бірі мен болғам. Сондай пиғылдармен жаңағы тискісі келеді. Сен бір бәрінің көзінше, әнші балапан деп кеміткісі келеді. Сөгізі. Сөгізі, қазір мен сендерге көрсетейін әнші балапанды. Жүріңіз деп шығарасыңдар. Бергеліктер дейсіз ба? Сіздің жағыңызды осынша сындырып бере салайын деп. Осынша сәл болса жетіп жатыр дейсіз ғой. Осындай ғана сындырам, болды, үйге қайта бересіз. Маған да жеткілікті. Онда менің кішкентай
әмиянымның ішінде осындай дәу ауыр гантель жатса, еш уайымдамаңдар. Мен өз-өзімді қорғай аламын. Негізі, Диана, әр бағдарламада көріп жүрмін, жұлдыздарды арқасында сіз қинайсыз. Бұл бағдарламада енді мен сізді қинайын. Қалай, сіз мені ма? Иә, мен сізді. Көріңіз енді қинап. Негізінде, былай айтады ғой жаңа, егер де төбелесу туындап жатса, бірінші ұр дейді да. А, сонда, егер маған да біреу төбелескісі келіп келе жатса дейсіз ғой. Арқасында бірінші ұру керек. Мен бірінші аяғым шешкенде соны лақтырамын. Бір тәсіл көрсетейін. Ең бірінші адамға қорғанатын кезде. Тұра берейін бе? Арқасында сабырлы болу керек. Жаңағы менің қарсыласымның бетіне күліп қарау керексің. Қатты күліп емес енді. Күліп. Чтобы сенің ішіңдегі жаңағы қорқып тұрған, болмаса жаңағы қобалжып тұрған нәрсеңді білдірмеу керексің. Күліп тұрған кезде қарсыласың сені ұрады деп ешқашан ойламайды. Сол кезде ол сенің жаңағы былай алғанда сенің пространствоңа уже кірген жағдайда, әркімнің өзінің пространствосы болады. Сіз маған уже осылай қатты жақындаған жағдайда, мен сізге бірінші өзіңіздің жауабыңызды қайтарам. Бірінші жауабымды қайтарам. Біреу жағамнан алуы мүмкін. Жағамнан ұстау. Мен естеймін сонда. Менің жағамнан аласыз. Сол кезде мен сізді қолыңызды былай ұстаймын. Қолдың мына шетінен ұстайсыз. Былай қайтарас. Ой-ой. Былай қарай ұстау мүмкін. Осылай тұрады. Сол кезде қолын қайтарып. Осылай барып. Қолыңыз қайтарылған кезде оның тұмсығы сізге. А, былай болады ғой сонда. Жүр бағдарламасын таңын оттай жандырып кеткен әйгілі әншіміз Қазақстан эстрадасының Талғат Жорабаев. Ал ең бастысы мені қорғануға үйретті, сондықтан да байқаңыздар. Рахмет, Талғат, сізге. Сіздерге де рахмет. Сау болыңыздар.